Ел президенттігіне кандидат Мейрам Қажыкенде бүгін дауыс берді. Ол өз таңдауын жасау үшін таңғы сағат 11-де Астанадағы нөмірі 66-шы мектеп лицейінде орналасқан нөмірі 113-ші сайлау учаскісіне барды. Үміткер мұнда жұбайымен және қызымен бірге келген. Айта кету керек, Мейрам Зәкешұлы Аманат Қазақстан кәсіподақтар достастығы бірлестігі атынан ұсынылған болатын. Бұған дейін кандидат елдің 14 өңірін аралап үгіт-насихат жұмыстарын жүргізген еді. Халқымыз, еліміз өзгерістерді ансап күтуде, күтіп отыр, өзгерістер керек. Сондықтан мына президентіміз, президент, жаңа президент, кім болса да кешікпей, тез арада өзгерістерді бастау керек, бастау керек. Өйткені уақыт жоқ, уақыт өтіп кетті. Сондықтан мына осы алдағы жылда нақты өзгерістер болу керек. Президент өзін айтқан өдесіне тұру керек. Жылына 4 мезгіл, кем дегенде 4 мезгіл есеп беру керек халықтың алдына шығып.